армысыздар. Эфирде Этноәлем бағдарламасы. Және сіздермен бірге мен Айжан Ақтаева. Қазақстан бір шаңырақтың астында 130-дан астам ұлт пен ұлыстың басын біріктіріп отқан көп ұлтты елдердің бірі. Бүгін біз әр ұлттың көктемде тойланатын мерекелер туралы әңгімелейтін боламыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Сонымен бүгінгі бағдарламада армян халқының ұлттық мерамы Терендез мерекесін, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін тамашалау үшін Көкшетау қаласындағы Достық үйіне аттандық. Мерекелерді тойлауда әр халықтың өзіндік ерекшеліктері бар. Көптеген этникалық топтардың ыстық лебіздері мен шынайы тілектері, сонымен бірге музыка, би және мереке тарихына терең бойлаймыз. Бүгін сіздерді отбасы құндылықтарының, адалдық пен махаббаттың, еңбектің мерекесі саналатын Терендезді тамашалауға шақырамын. Біз бүгін ғасырлар қойнауынан келе жатқан мерекемізді тойлап жатырмыз. Бұл армян халқы отқа табынған кезден пайда болған мереке. Мереке кезіндегі алауды жас шыбайлар немесе енді отау құрғысы келіп жүрген жастар ұйымдастырады. Олар отты айнала қоршап тұрады, от барлық жаман ойлардан арылтады. Осы жолы сәттілік болады деген наным сенімнен тұрады. Облыс аумағында қазір 250-ге жуық армян ұлтының өкілдері өздерінің тілі мен дінін берік ұстанып, салт-дәстүрін насихаттауда. Жыл сайын көктем келер шақта армяндар өздерінің ұлттық мерамы Терендез мерекесін атап өтеді. Терендез мерамының атауы ежелгі заманда Дерендез деп аталған екен. Армян халқы христиан дінін қабылдағаннан соң бұл мереке Терендез деп өзгертіліпті. Бұл сөз армян тілінен аударғанда Құдайға жақындау деген мағынаны білдіреді. Мереке негізінен отбасылық құндылықтарды дәріптеуге бағытталған. Содан болар, оған негізінен жаңа отау құрған ерлі-зайыптылар мен жастар қауымы қатысады. Мерекелік іс-шарада армян халқы ауладағы оттан секіріп, салт жоралғыларын жасайды. Отты айналу кезінде бидай дәндері шашылып, қонақтарға армян ұлтының қолдан жасалған тәттілері таратылады. Біз бұл жерде армяндармен жиі кездесіп тұрамыз. Армян халқының барлық мерекелерін тойлаймыз. Өз мерекелерімізбен қатар өзге этностардың мерекелерін де тойлаймыз. Мысалы, қазақтардың Наурыз мерекесін, татарлардың Чак-Чак мерекесін тойлаймыз. Біздің президентіміздің арқасында біз өзіміздің тіліміз бен мәдениетімізді сақтап келеміз. Қазақстан халқына бізді өз жерлерінде қабылдағаны үшін рахмет, өркендей бер біздің Қазақстан. Жыл сайын 13 ақпан күні тойланатын Терендез мерамы өзінің халықтық сайраны мен орыстардың Масленица мерамына ұқсайды. Бірақ бұл мерам католиктердің діни сенімінің элементтеріне толы. Мерекенің басты ерекшелігі ғашықтардың секіруіне арнап жағылатын алау болып табылады. Егер ғашықтар қолдарын ажыратпай алаудан секіре алса, олардың отбасы берік, махаббаттары мәңгі болады деген ырым бар. Жас ғашықтарға қоса алаудан нәрестесіз, бірақ нәрестелі болуды армандайтын әйелдер де секіреді. Ең соңында барлығы бір-бірінің қолдарынан ұстап, отта айналады. Қазақ жерінде көктемгі күн мен теңескен кез дәстүр бойынша халықтық мереке ретінде аталып өтіледі. Ерте заманнан бері бұл күні дастарханды кең жайып, қонақтарды күтсең, келген жыл отбасыңа береке, молшылық алып келеді деп саналған. Сондықтан мерекеде түрлі тәтті тағамдар дайындап, жаңа киімдерін киіп, балаларға мол етіп сыйлықтар үлестірген. Бүгінгі өткізіп атқан Наурыз мерекесі ұлыстың ұлы күні дейміз. Бұл тарихы терең, көне заманнан келе жатқан мейрам. 28 жылға дейін бұл мейрам біраз уақыт аталмай келе жатты. Сонда 88 жылы қайра басталып, Алматыда бірінші Мұхтар Шаханов бастама жасап, Горький паркінде өткізгенде мен сол Наурыздың өткенін көрдім. Міне, содан бері жыл сайын Наурыз аталып өтіп келе жатыр. Одан міне тәуелсіздік алғанымызға байланысты елбасы Наурыз мерекесін мемлекеттік мейрам деп жариялады. Жылда осындай халықты біріктіретін Наурыз мерекесі көктем айында осы Наурыз айында жылда өткіземіз. Бүгін міне сондай іс-шараны бүгін өткізейік деп отырмыз. Оған қатысатын еңбек ардагерлі, жастар, басқұлттың өкілдері той шашу ретінде өздерінің билерінің өлеңін айтады. Наурыз көне мейрам.
Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, наурызды көктем мерекесі ретінде 3000 жылдан бері Балқан түбегінде, Қара теңіз аймағында, Кавказда, Орта Азияда және Таяу Шығыста 300 миллион адам тойлап келе жатыр. Оны әр елде түрліше атайды. Мысалы, ежелгі гректер Патрих, бирмалықтар Сумерама, тәжіктер Гүлгардон, татарлар Нардуган, армяндар Навасарди, чуваштар Норис Ояхе деп атаған. Ассамблея народов Казахстана есть, Акмолинская ассамблея народов Казахстана есть. Казахстан халқы ассамблеясы, оның ішінде Акмола ассамблеясы болып, барша үйімізбен, шаңырағымызбен жарқын Наурыз мейрамын тойлайтын жақсы дәстүріміз бар. Бүгін біздің үлкен отбасымыздың барлық этномәдени бірлестіктері бұл іс-шараны ұйымдастыруда белсенді атсалысқан. Концерттік бағдарламада барлық этностардың өнерлері көрсетілді. Ең бастысы Ақмола облысы ассамблеясы атынан барша еліміздің тұрғындарын мерекемен құттықтағым келіп тұр. Зор денсаулық, ашық аспан, мол бақыт тілеймін. Ғасырлар бойы жалғасып келе жатқан мерекені тойлау кеңес заманы кезінде үзілді. Қазақстанда да талай жылдар бойы бұл діни мереке деп саналып, тыйым салынды. Соңғы рет 1926 жылы тойланған Наурыз мейрамы 1990 жылдардың басында қайтадан ресми түрде атала бастады. Ал 2001 жылы Наурыз мемлекеттік мереке ретінде жарияланды. 2010 жылдан бастап елбасы жарлығымен Наурыз мейрамы Қазақстанда 3 күн бойы тойланып келеді. Сегодня знаменательный день. Праздник Наурыз. Наурыз – это... Бүгін баршамыз үшін маңызды күн, себебі Наурыз мерекесі тойлануда. Наурыз барлық шығыс халықтарының ұлы мерекесі. Бұл үйлесімділіктің, бейбітшіліктің, достық пен гүлдену күні. Құрметті отандастар, бүгін мен сіздерді ұлыстың ұлы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сәттілік серіктеріңіз болып, ынтымағымыз бұзылмасын деген келеді. Бұл мейрам біздің халыққа қашанда бейбітшілік, тыныштық пен молшылық әкеледі. Өзбек халқында Наурыз мерекесі жаңа бастама, жаңа үміт күтумен тығыз байланысты. Бұл күні ренжісуге болмайды. Өкпе ренішің болса, кешірген абзал. Әлсіз және мұқтаж адамдарға көмектесуде мерекенің басты талабы болып есептеледі. Ұлттық тағамдарды даярлауда мерекенің басты ерекшелігі болып саналады. Негізінде Наурыз мерекесінде біз ұлттық тағамымыз сумалақ әзірлейміз. Бұл тағам бір күн бойы дайындалады. Оның құрамына бидай, ұн мен су кіреді. Тағамды даярлау барысында барлығы түрлі іс-шаралар мен ойын сауықтар ұйымдастырылып, ән айтып би билейді. Бүгінде міне күн мен түннің теңеліп, жан дүниені тірілткен, арқа басы кеңіп, халықтың аққа аузы тиген, ақ түйенің қарны жарылған ұлық мерекені барша қазақстандық ерекше атап өтеді. Наурыздың 21-нен бастап еліміздің барлық аймағында думан той бастау алады. Әр үйде молшылық пен берекенің символын айналған мейрамның басты дәмі Наурыз көже дайындалады. Много кто считает, что есть огромное количество отличий между нашими праздниками, но на самом деле... Көптеген адамдар біздің мерекелерімізде біршама айырмашылықтар бар деп есептейді. Алайда іс жүзінде әзірбайжандар мен қазақтардың мереке тойлауында көптеген ұқсастықтар бар. Наурыз, Навруз әзірбайжан халқында жаңа жыл ретінде саналып тойланады. Бұл мейрамда барлық өкпе реніштер кешіріліп, қарыздар ұмытылады. Жаңа қарым-қатынастар достық құрылады. Бұл мейрамның мағынасы барлық өкпе реніштерді ұмытып, жаңа достық күнін бастау. Көктем мерекесін тойлау кезінде барлық жерде қасиетті жеті саны жиі кездеседі. Дастарханға жеті түрлі дәнді дақыл қойылады. Жеті түрлі дәмнен қазақтың дәстүрлі Наурыз көжесі жасалады. Жеті түрлі дәннен тұратын ыстық тамақ, қыстан қалған соғымның сүреті, дәнді дақылдар және сүттен дайындалады. Дәмі тіл үйірер көжеден кез келген жан дәм татуға тиіс. Мерекелік дастарханда жұп-жұмсақ, жай ғана майға қуырылатын бауырсақтың алар орны тіпті бөлек. Бауырсақты барлықтары да жақсы көретіндіктен, ол кез келген дастарханның төрінде тұрады. Бұл тізім әрі қарай жалғаса береді.
У каждого народа есть свои праздники. А Наурыз это... Әр халықтың өз мерекелері болады. Наурыз мерекесін барлық түркі халықтары, татарлар да, башқұрттар да тойлайды. Басты айырмашылық грамматикалық атауында ғана шығар. Қазақ тілінде Наурыз деп айтсақ, татаршада Наурыз кейбір жерлерде Набырыз деп атап жатады. Бұл шынымен де көктем мерекесі, жаңарудың, жақсылық күтудің мерекесі. Ал егер көктемді күтуге келсек, онда қазақтардан бастап Орта Азия халқы, татарлар, башқұрттар барлық халық болып күтеді. Ең алдымен ауыл аймақтар үйлерін дайындай бастайды. Еден қабырғаларын жуып, дастархан мәзірін әзірлеп қана қоймай, ең алдымен қысқы күйбелеңнен арылған мұндай айтулы мерекелер тек түрік халықтарында ғана емес, сонымен қатар солтүстік халықтарында да бар деп ойлаймын. 21-нен 22-сіне қараған түні қысқы түндер аяқталады. Менің ойымша мың жылдық тарихы бар Наурыз мерекесі барлық халықтарда мерекелік көктемгі көңіл күйде байқалады. Ал Қазақстанда бұл жалпы халықтық мереке. Меніңше керемет көктем мерекесін барлық ұлт бірдей қарсы алады. Сол себепті мерекелер ешқашан көпті кетпейді. Баршаларыңызды мерекемен құттықтаймыз. Бұл жыл сәтті жыл болсын деп тілейміз. Өткен жыл біз үшін жақсы жаңалықтарға толы болды. Мерекелеріңізбен. Наурыз жанарудың мерекесі. Бұл шын мәнінде де солай. Әйелдер күні бұрын үйдегі қажет емес нәрселерді тысқа шығарып, кейбір заттарды жағдайы төмен адамдарға таратып берген. Үйге тек керекті деген заттарды ғана қалдырған. Айналаны тазалап, үйдің іші сыртын мұқият жинау да мерекеге дайындықтың бірі саналған. Татар башқұрт ұжымында өнерлі татарлар өте көп. 1990 жылдан бастап Ғалия Бану ансамблі құрылған. Күні бүгінге дейін ансамбль жер-жерде өнер көрсетіп жүр. Бүгінгі күні олар халықтық ансамбль дәрежесін алуға дайындық үстінде. Ансамбль жетекшісі Сәкен Қарбаев 2005 жылдан бастап жетекшілік етіп келеді. Шығармашылық ұжым репертуарында 40-қа жуық ән бар. Хор ұжымында өнер көрсететіндердің арасында 80-ге таяп қалған апа да бар. Әрдайым түрлі шараларға қатысатын ұжым жақында жаңа киімдер тіктірген. Негізінде татарлардың ұлттық киімінен олардың мәдениетін, қайталанбас өнерін анық байқауға болады. Бұл ұлттың ерекшеленуге талпынатынын киімдерінен ақ байқауға болады. Татар әйелдерінің кең тараған киімі мынадай: етек жағы ұзын көйлектер. Көйлек шашақтармен, шілтермен, кестелермен өрнектеліп тігіледі. Көйлектің сыртынан қамзол киген. Әйелдердің қамзолы ерлердікінен түрлі кестелермен ерекшеленеді. Біз татар башқұрт ижади үзәгінің үзәгі һәм Ғалия Бану ансамбле 1990 жылда ұйыштырылды. Хәзерге тиклем біздің иштимағи үзәгі шәһәребезнең нинди генә чаралары булмасын, без актив катнашабыз. Күптән түгел генә барып кайттык Степногорск шәһәренә. Анда үзебезнең филиал татар башкорт иҗтимагый үзәгенең филиалын ачтык, концерт куйдык. Имантау авылына барып концерт куеп килдек. Шуннан Латип Хәмидинең иҗатын библиотекада үткәрдек. Шәһәр күләмендә нинди генә мероприятиялар үтмәсен, без һәр вакыт аларда, ул мероприятияларда катнашабыз. Безнең кызлар барсы да җырчан, бар әвиләр дә безнең бар кулларыннан бар нәрсә килә. Ашарга пешерүме, җырга дисеңме, алар барсы да сәхнәгә киләбез. Степногорскига барып,
филиал оштық, өзіміздің іштимағы өзегінің филиалы бұла. Концерт қойып келдік. Имантауға барып концерт бердік. Иртыш мұңнары деген Семей шәһәрінде фестивальда қотнашып, дәрежелі орын алдық. Біз өзіміздің іштимағы өзегімізіні, ғолиябану ансамбліміздің бік яратабыз. Ерейбіз мұнда көтәрінкі көңіл білен, шүнкі халық жырларын бәлекейден өк әби бабаларыбыз үйреткен жырларыны жырлап әлігіше ерейбіз. Қазақстанда тұрсақта біз барыбыз, Қазақстан біздің екінші үртіміз ұжымында тұрғаш. Балаларыбыз мұнда болды, балаларыбыз кеуге шығып кеттілер. Енді біз ерей башладық шушы ансамбльға, вақытлар көп бола башлағаш. Өзбек халқы қар дайым Наурыз байрамыны жүді қам кен рәвіштен нишанына баламыз. Біз өзбек халқы Наурыз мейрамын ауқымда тойлаймыз. Бұл мереке бақыт, молшылық, көркею мен қуаныша келетіндігімен танымал. Біз бір-бірімізге қонаққа барамыз. Мерекелік дастарханда ең кен таралған тағамдар – палау, чак-чак, тандырнан, самса, ыстық нан болып табылады. Осылайша біз мереке күні достарымыз бен туыстарымызды қарсы аламыз. Көктемгі күн мен түн теңелген мерекемен баршаларыңызды құттықтаймыз. Салам, хөрмәтле қонақлар! Добрый день, дорогие гости! Сегодня мы рады приветствовать вас на замечательном праздновании праздника Наурыз с азербайджанского Наурыз. Вашему вниманию предоставлены три наши национальные блюда. Как вы видите со стенда, наши блюда отличаются колоритом, красочностью и приятными запахами. Первое блюдо, которое мы вам сейчас представляем, это долма. Наше национальное блюдо, готовится оно из листьев виноградов и с фаршем. Второе наше блюдо – это плов, тоже с национальными элементами. Как вы видите, большое количество изобилия фруктов, красивая оформленная композиция, лаваш и мясо. Третье наше блюдо, которое мы сегодня представляем – это садж. Тоже колоритное блюдо, как вы видите. Оно состоит из помидоров, яблок, картошки, зелени. Вообще, основным атрибутом нашего празднования является зелень. На каждом столе в праздновании праздника Наурыз должно на столе лежать что-то зеленое. Оно олицетворяет сочность, насыщенность, красочность и наполненность свежими красками лесными. Сондай-ақ Наурыз кезінде бұрынғы өкпе реніштерді ұмытып, жақсы тілектер айтылу керек. Өйткені жыл басын жағымсыз оймен бастаған жөн болмайды. Ең дәмді тағамды дастарханға қойып, ең әдемі көйлекті киіп, жақсы дәмді қонаққа беру керек. Күн мен түн теңелген мезгілін бабаларымыз ертеде ұлыс деп атаған. Осы ұлыс күні көбірек шығындалсан, оның қайтарымы да еселене түседі деген түсінік бар. Сегодня от лица азербайджанцев Акмолинской области хотим поздравить наших соотечественников, всех жителей Акмолинской области с этим замечательным праздником Наурыз. Байрамыңыз мүбәрәк! Қазақстан көп ұлтты болғандықтан православтық пасхан айтпағанда, бұл елден сіз Наурызды да, армяндардың терендезін де көріп тамашалай аласыз. Дегенмен де бұл күні бір-бірлеріңізді қай тілде құттықтасаңыздар да, шығыста да, батыста да айтылатын тілектердің барлығы денсаулық, өркендеу және тыныштыққа келіп саяды. Ендеше сауық құратын сәт те келді. Көктемдей жарқыраған мерекелер көп болсын. Осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Кездескенше аман сау болыңыздар. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, егемендігіміз еңселі болғай.